Денсаулықтың жақсы болу үшін еңбек ету керек. Сонда ғана денсаулығы мықты болады. Әрине білімге күш салу керек. Биыл Қазақ хандығының 550 жылдығын үлкен шара ретінде атап өту қолға алынып отыр. Осыншама дүниежүзінде 9-шы орынды неліктен қандай күшпен біз ұстап отырғанымызда осындай мемлекетті бүгінгі күні қалай біз осыған жеттік? Осы мәселелерді көтеру үшін әрине тарихты терең оқуымыз керек. Сіз не дейсіз? Бүгін